рахманрахим. Бас аурулары, жүйке тозу, торығу секілді құбылыстар көбейеді. Сондай ақ үй-жайларда, әсіресе жер үйлерде тоқ тұйықталу себебінен өрт шығу қаупі артпақ, аса мұқият болу қажеттілігіне ескерту айтылды. Сондай ақ абдырау, ұмытшақтық, тез шаршау секілді жағдайларға ұшырау жиілейді. Адам қанша ұйықтаса да ұйқы қанбау құбылыстары көп болады. Сондай ақ жалпы табиғат құбылыстарында үлкен өзгерістер болады. Бұл өзгерістер 10 жылға созылады деген ақпарат алынды. Тамыздың 24-ті кешкі зікір. Ресейде үлкен қауіп тұр. Жермен байланысты жасырулы қобдишалар табылады. Ауруханаларды тексерістер басталады. Әсер кезіндегі жасырулы діни уағыздары тұр, пленкалары бар, ұстап отырған деген ақпарат келді. Тамыздың 22-сі кешкі зікір, Сарбай ата. Асаған құрерікше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Жаз айының нығметін зияраттауды атау жолдықтар біраз меңгеріп қалды. Бірақ зияраттаудың да әдебі бар. Зияраттаған жан 40 күнін сақтаған дұрыс. Алған нұрды бойға сіңіріп, амалын жасау керек. Зияраттан келген соң да жылы киініп, терлеп, барынша қаралқы жағу керек. Тілге де тиек салып, зияраттаған жағалы аруақтарға нөмі дұға жіберу. Мүмкіншілік болса, сол аруақтармен байланысқа шыққан тағы да дұрыс. Уақытым ақшам бар екен деп шапқылай беруге де болмайды. Аруақ шақырса ғана барған дұрыс. Батада айтылғанды орындаған жөн болмақ. Бұқар жырау, жүрегіңе харам толтырма. Жүректі былай қойғанда көзіңе харам толтырма. Көзіңді кірлетпесең рухың кірлемейді. Айналаңа жақсы көзбен қара. Адамдарға жақсы көзбен, мейіріммен қарасаң, Алла Тағала мен аруақтар да саған мейіріммен қарайды. Шаман келсе көзіңнің нұрын қашырма. Нәжісіңе де себепсіз қарама, көзің нұрын алады. Көзіңдегі нұрды Құран оқумен, уағыз тыңдаумен, Яссауи, Абай, Шәкәрім мұраларын оқумен толтыр. Ұстазының еңбектері баға жетпес қазына. Қай жағынан да пайдасы бар. Еркекке тіке қарама, көзіңнің нұры таяды. Өзіңнің әуретіңе қарауда нұрыңды алады. Нұрың көбейсе, ұятың көбейеді. Армысыздар, бүгінгі ақпаратта таулы аймақ тоқ жүретін столбының қисайып тұрғанын көрсетті. Тоқтан ақау әлде апатты жағдай орын алған сияқты. Қай жердегінде қайынды деп салды. Келесі ақпаратта Ресей мемлекетін көрсетті, оны сұп-сұр түспен көрсетті. Кремль қабырғасында түрме киімін киген әйел қарап тұрды. Жанында арт жағында ер адам тұр екен. Бірде олар жалт етіп аспанға қарады. Аспанда әскери үлкен ұшақ ұшып бара жатты. Әлгі адамдар тұрған жер түрменің қабырғасына және тікен сымдармен қоршалған жерге айналып кетті. Келесі көрініс өте қорқынышты, қолдары жасыл сүйек секілді. Басына қара жамылған адам үстел үстінде отыр екен. Қолында циркуль бар. Онымен үстел үстінде қартаға қойып, аттап-аттап, өлшеп, шекара асып жатқан көрініс болды. Ауру өлшейді деген ұғым келді. Қайырлы күн, әлеуметтік қауым. 24 тамыз 2024 жыл таң намазынан ақпарат. Аспанды қап-қара қою бұлт басып, көлік жүргізушілеріне кедергі келтіретін құбылыс болады. Өзін өзі суға лақтыратындар кездеседі. Уақыт өлшемдерінде өзгеріс болып жатыр. Адамдарда уақыттың тапшылығынан асығу, жанталасу салдарынан дертке шалдығу қаупі артады. Жалпы адамзат баласы өтпелі кезеңдерді бастан өткізуде. Сол себепті өзін өзі іздеп аласұру жан қинасына түскендер көбейеді. Ауырмай сырқамай сап-сау жүріп, кенеттен жүрек талмасымен өмірден өтіп кететіндер болады. Бұлардың көбісі орта жастағы ер адамдар болып келеді. Мұндай еркектердің әйелдері көбіне бойында дәреті, аузында кәлимасы жоқ, етексіз, жаулықсыз, орамалсыз әйелдер. Етек жеңсіз, орамалсыз жүру жамандық шақырады. Жалаңбас шашты сәндеп жайып жүрудің жаман ырым екенін білсе де мән бермейтіндер көп. Қазақтың ырым тыйымдарын ескеріп, күнделікті тұрмыста қолдану керек. Балаларға ертегі батырлар жырын оқып беріңдер. Қазақтар өз байлығын бөтен ел алды деп даурығып жүр. Қайтсек келімсектерден
қорғансыз жерімізді қорғаймыз деп шулауда. Құдай өлшеп берген несібе ешқайда кетпейді. Ал сол несібені құр қызғаныштан қорғай алмайсың. Оны адал еңбек отанға деген, мейірім елге жерге деген махаббат еңбегіңмен аласың. Құдайдан сұрап саудаласасың. Құрбандығың, әруағыңның ақысын дұрыстап бер. Садақаны сауда бер. Садақаны беріп алып шаршап, садақа сауып, арақпен дем алып, періштеңді қашырма. Сөзімнің басы бисмилла, зікір ақпарат. Алланың жаратқан әр нәрсесінің өзіндік атқаратын міндеті бар. Судың да сұрау бар, ата жолында жүрмін деп айтасың, бірақ та көпке қуат қоса алдың ба? Жұртқа жылу тарата алдың ба? Неге Құдайдың көрсеткен қиқметін айтпайсың, таратпайсың? Неге заманауи интернет желісін пайдаланып ақпараттық соғысқа қатыспайсың? Қаралықты көбейту үшін қара күштер дамылсыз интернет желісі арқылы мәнсіз, мағынасыз жалған сорақы ақпараттарды таратуда. Қызыл түстің қуаты артады. Қанды кірі Мариям ана, жалпақ тіл сайраса, бүкіл үшін жанаса, ой жерек болып, ақылға бағынса, мансапқа шатақ қылма таудай биіктеп, қарамасын төбеден құларында бірақсап, құдайын деп мандайға сәзде жасап тәуекелмен, иманында сатпақ қолыққа бес күндік жалғанда. Ақшам зікірі. Адам іші қандай болған сайын, сол нәрсеге тартылыс не жекөрініш тұрар. Ақбұтаның көзіндей мөлдір болар көздері болашақ ұрпақтардың. Алла тағала несібесі екі дүниеде де сарқылмас. Патшаның тағындай асылдың сынығы бола білуге тырысу керек. Сол кездердегі әйелдер деді, тастай қатты дінге де ділге де еңкейіп тұрғандықтары бәрін тастай қатты істеген кісілер деп көрсетті әйелдерді. Оның кейін ортасында кәдімгі зымыран аспанға ұшқандай белгі болып тұрды. Ал онан кейінгі мынау өткен біздің 100 жыл өміріміздегі ол жердегі әйелдердің деді барлығы деді мынандай болып шалқайып тұрған әйелдер деді. Ешқайсысы еңкеймейтін әйелдер деді. Мынау кейінгі 100 жылдық өмірдегі әйелдер деді. Оны өзім әлі бұлай қорытып осы сөзді ойланып отыр деген сол. Не ол қорытынды шығарып білмеймін. Сондай болып отырған әйелдерді көрсетті. Ал ортада Айша бибі анамыз үлкен болып қарап тұрды. Төмен жақтан да кішкентай болып қарап тұрды. Үш жерден көрсетіп тұрды да. Ал бір жерде жаңағы кит дейміз ғой. Балық үйге береке әкеледі дейміз. Бір немесе екі қабат болады дейміз. Ал ол айтты, ата жолдықтарға бұл жол сіздерге ырзық, несібе, өздеріңіздің бақыт жолдарыңыз осы. Киттің басын, мынандай киттің басын көрсетіп, сондай көрсетіп тұр. Сондай көрініс көрдім. Мына көп жерін әлі өзім шешкен жоқпын. Шешілді бірдек білмедім, білмеймін да. Аумин. Бисмиллахиррахманиррахим. 24 тамыз. Таң намазынан ақпарат. Екі қол ісің, жық тағдырға жазылған. Тағдыр жіп кесіп, мақсатқа бір жетер. Түбін табар жалмауыз, мақсат екі болса. Бақа шаян жамырап, жер жүзін қаралап, бағын ұстай алмай, берекетін қашырған. Сөз құдіреті шешер, тосқауыл қамалын, амал жүк алар жеңілдетіп. Алмасып қуат, қалар ұрпақ шетінеп, көз қара сөзгеріп, қабақ берер белгі. Жүрек ашылар сөйлеп ерін сөзін, ағын төгін жан жаққа бақыт құсын қондырар. Екі қол ағарып, 77 қарақшы бағын күзетер. Жол ашып, соңғы қадам, бал қадам, тамып қолға шам болар. Әбдулазиевтің басында Құран түсірілгенде жоғары жақтан ескі Құран кітап төбеден түсіп түсті, жерге қойған жоқ, биікте тұрды. Беті ашылған, жарысынан көбірек ашылған. Одан кейін бір ақ жазуынан ақ дәптер кітап көрсетті. Кейін қайтадан сол Құран кітапты көрсетті, бір кезде ол кітапты ағарып тазарғанын көрсетті. Бұл ғасырлы Құран оққанда көрсетілген нәрсе. Бозоғ атаның басында, Бозоғ атаның кесенесі сол күйінде тұрғанын,
ешқандай жұмыс жасалмағанын көрсетті. Одан кейін Бозоқ атаның бірінші жерленген жерінде жерленген жері аяқ асты болып жатыр ма, сол жерге жаңа Батыр бабаның бас киімін жаңа жерленген жерінің үстіне қойып қойғанын, бас киімінің бас жағы маңдай жағы Бозоқ атаға қарап тұрғанын көрсетті. Ар жағындағы Қызылғали саланың мұнарасын қазіргі тұрсынан биіктеуі биіктетілген екен деймін, ұзарып оның сыртынан жарық нұр спираль болып сырттан оралып аспанға қарай жалғасып жатты. Жарық нұр болып сайрамдағы оны кейін жер асты жолдарын көрсетті. Мәшһүр ата, спорт деп айдар тағып әлемдік додаға түсетін жағдай болды. Жастар жаға өсқой болып алды. Әсіресе бокс деген түріне аңсар алып тұрады. Шынында бұл жекпе-жектің пайдасынан көр зиян басымырақ. Адамның болашағын жоқ қылатын мұндай жекпе-жектен пайда жоқ. Майып болып, мүгедек болып қалуы да мүмкін. Адамда қатыгездік пайда болады, қалыптасады. Ата-бабаң күреске бейім болған, күреске ынтық болған жақсы. Қажымұқан атаның жолын қуушылар аруақ қолдауымен жеңіске жетер. Қазақ жерінде көкпар жақсы дамиды. Түйені өгізді көтеретін алып күшелер дүниеге келуде. Қазақтың даңқы осылайша да көтеріледі. Жамбыл ата, қасиеттің қыспағымен араларыңа келетін адамдар бар. Жылы шырай танытып, қамқор болыңдар. Өзіңге сол сатыдан өткенсің. Артық сөзден аулақ болыңдар. Әркім шамасы келгенше көмек беріңдер, үркітіп алмаңдар. Аруақтар жетекке алып келді. Әр қимылың мен сөзің есепке алынады. Қиындатпай тәрбиелеңдер. Алда қаһарлы жалаңда құс келе жатыр. Әркім дайындығын өзі жасасын. Қасиетті ашылар әйел бар. Сақ жүрсін, аруақ белгісін жіберіп алмасын. Биылғы жыл жақсылық жауатын жыл. Әркімнің алар ризығы бар. Бисмиллахиррахманиррахим. 24-ші тамыз ақшам зікірінен ақпарат. Зеренді ауданының әкімшілігін сынағы тұр қаржыға байланысты. Қарттар үйінің әкімшілігін болықтары бетке шығады. Тақырып тауып сұхбат құру әдетке алынсын, көптерінің ішкі сырлары ашылмаған, сол арқылы жүректері ашылып, андай көзден ақпарат алуға себеп болады. Қаланың ішінде жиналыстар болатыны бар, қара киімді еркектерді көрсетті. Қарағанды тас жолында Қарағандыға жаққа таяған жағында көлік апаты тұр. Қаралықтың әсерімен жүкті көлікпен автобус қақтығысуы мүмкін. Кедір Шырша тектес ағаштар отырғызындар, ауа тазартушы қасиеті бар. Күнбағы саланын көрсетті, ендігі жылы көбірек отырғызуға тырысындар, сары түсі қуат береді. Өздерің өсірген тауық құстардың жұмыртқасының ұнтағын ішсе, азаға пайдасы бар, деп келді ақпарат. 22 тамыз, 24-ші ақшам зікірінен, бісміллах рахман ирахим. Ескелдібей бабадан. Бүгінгі таңда билік басында түрік тілдес елдермен қарым-қатынас жаңғыртпақ. Қазақ халқы арсыздықтан ажырамай рухани аштыққа ұшырауда. Ел ішінде жақсылыққа талпыныс күш пайда болып, көненің көзі болған өнерлер жаңғыртып, тері жүн өңдеу қолға алынар. Тазарған әр қазақтың жаңырағынан Құран үні естіліп, шариғатты ұстанып, салтына бет бұрар. Жемқорлар жайлаған өңірлерде үлкен сілкініс болып өтер. Білім, денсаулық салаларында, оңтүстік өңірлерде. Күз айларында үлкен сындар болып өтер. Жас өспірім сәбилерге екпе салынып, арты үлкен дауға айналар деген ақпарат алынды. Кеш шарық, көрініс, мұхит астындағы әлем көрінді, артынан инжу тас көрінді. Екінші көріністе жүрек соғыстың кардиограммасы көрінді. Барақ Батыр басына керуен тосуда. Тағы бір көріністе музыкалық кілт көрінді. Қасқа бұлақ ойпатты жер. Сол жерде көп әулие жерленген. Аяндарға күш түсті көп расталады. Ата жолдықтардың сүйіншісі бар. Сүкірдің үні күшейді, көтере алмайтын адамдар болады. Абайланысын. Ескермес деген үн келді. Астарлы ұғымды ескермес. Астарлы ұғымдар, оларда ғибрат бар. Миды қозғалтады, жұмыс істетеді. Тереңнен түсінік береді.
діндегі біраз нәрселер астарлы түрде келген. Құранның кейбір аяттары, кейбір хадистер. Мысал, Дәжжал туралы хадис. Ол еврейлер отбасынан шыққан, бір көзі кеуіп қалған жүзімдей, яғни соқыр етіп көрсетеді. Ақиқатты көрмейді. Дүние жүзін шарлайды, бармайтын жері қалмайды делінген. Шынтуайтқа келгенде, бұл жерде жер жүзін билеп тұрған масондық жүйе бейнеленген. Негізгі ошағы еврейлерде. Сондай замандар келеді. Қиямет мезгілі. Ол кезде жануарлар сөйлейді деген хадис бар. Бұл жерде де түсінік адамша сөйлеп кетеді деген емес. Хайван екеш хайуандар да бір-бірін қорғайды, бірінің төлін бірі емізеді, тағы сол сияқты адамдар ғибрат алатындай қылықтар көрсетеді деген сөз. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде. Қалың, жылы, бірнеше қабат, табиғи материалдардан, жүн мақтадан, киім кию керек. Әурет жерлерін жасырып, ер адам мен әйел адамның киіну ерекшелігін сақтай отырып. Әркез ғұсылмен, дәретпен жүру, тамақты адалдан ішу, артық қайыр жасау, ғылым, еңбек, өнермен айналысу. Бисмиллахиррахманиррахим. Зікірден келген ақпарат. Өз орныңды табу, кірпіш болып қалану. Құдай дегені болады, көш тоқтамайды. Құдайдың төгіліп тұрған нұрынан өз үлесіңді алып қал. Құр қалма. Жаман, басыңнан өткізіп отырған жамандық та, жақсылық та өзіңнен. Жетістікке жеткенің де, айырып қалып қалып қойғаның да бәрі өзіңнен. Ешкімді кінәлама. Мұқият бол. Ақ пен қара шайқасы, жанға талас. Қорған салып жүр. Тылсымды қабыл алып, тылсымға кіру. Қасиетті меңгеру. Қасиетті меңгеру әркімнің өзінен. Тазарыну, жүрек тазалығы. Қаралықтың ықпалы аңдуда. Қақпанға түсіп қалма. Қаралық ықпалынан қорғаның атқарып отқан амалың. Әруақ жолын қағидасына берік болу. Құлшылығың, нәпіл намазың. Өз-өзіңді дұрыстау. Нәпсіңмен күресіп, тақуалықты меңгеру. Бисмиллахиррахманиррахим. Зікірден алынған ақпараттар. Құрды деген сөз келді. Онда қы әрпі қазақ, ры әрпі орыс. Ортадағы у әрпіні қара төс, үстіне қара плаш киіп алған, плашы желмен желбіреп тұрды. Ол қара төс, у әрпіні крес секілді жерге қадап, кейін сындырып, қосу таңбасын алып, кейін қосу таңбасы жылжып, қара төстен шыққан екіс таңбасы болып көрінді. Үлкен таспаққа көрініп, случайности не случайны деген үн келді. Қоңыр әуле атада бұрынғы лайдан жасанған қоршау екен, онда Ш, Қ, В, Н әріптері өздерін шығып көрсетіп тұрды. Онда хәм альфа белгісі көрінді. Альфа белгісі Л әрпімен байланысты екен. Ағаштан ұшақ, ол ұшақты жіптермен байланған екен, жіптермен оталтырмақшы екен, бірақ ол ұшақтың төменгі жағында үлкен қол жіптен басып тұрды ұшақты ұшырмай. Балбала атамызда ашық түсті бұрыштар көрінді. Абай атамызда асыл ата деген үн келді. Құрмаш аға зікір салынған кезде Құрмаш аға басына ақ бас киім, құлақ мойны жабылған, желкесіне түсіп тұрған ұзындау бас киім. Ол бас киімнің үстіне матаны орап алғандай жалпақтау киген, жуандау киген, темір киіп алған екен. Ғы әрпі жеті әрпімен байланысты. Шәкәрім атада үшбұрыш секілді бас киімдер көрінді. Кенгірбай атамызда ақ жаулықтар жабылған жердің астында адамдар жатты. Ол адамдар қолдан пісірілген жапқан нанды бізге ұзатып жатты. Кейін онда бірнеше шыны ыдыстарда өсімдіктерден жасалынған дәрумендер көрінді. Біріншісі қазылғы жасалын жатқан айран. Кейін өсімдік жемісінен сығындысының алынған майы жасылдау түсі болды. Кейін өсімдік жапырағынан алынған сусындар көрінді. Үлкен сағат көрінді. Өзі ұзын екен, жылжып жатты. Ол сағаттың бетінде жебе таяқшалары айланып жүріп жатты. Баянбай ата кесенесінде
қосу таңбасының үш жағында жебе. Батыс, шығыс, оңтүстік көрсетіп тұрды. Кейін үлкен адам екі қолын көтеріп екі жаққа, екі аяғын кең тастап, үлкен иқыс таңбасы болып көрінді. Адамның алақан бармақтарының үстінде тамыр секілді өрнектер айланып тұрды. Үлкен көк түсті доп секілді думалап айланып келіп суға түсті. Суға түсіп кішірейіп ағарды. Баянбай атамыздың тәспілері бір тұтас болып, ерін болып жылжып тұрды. Онда ақ жаулықты сары ана ем жүргізді. Кейін жасыл түстер көрінді. Тамыздың 25-і таңғы зікір оқшада. Асаған құр ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Сенің іс-әрекетіңді көріп түсіне алмай жүрген Құдайы көршің басына іс түсіп аруақтың қыспағына түскенде ата жолын қабылдар. Қол ұшыңды беріп көршілік құл қақысынан сен осылай жақтыларсың. Және Алла Тағала сендерді ақиретте де көрші қылар. Атал жолды мазақ қылып жүргендердің балалар ойламаған жерден тура жолды қабылдар. Айша ана мен Мәриям ананың батасын алып сынағынан өткен әйелдер бар. Жеңіл өнеркәсіпке үлес қосатын, жаңалық ашатын ұрпақтар да осы ба атал жолдықтардың ұрпағынан шығар. Осы жолдың тарихын кітап қылып жазатын да араларында жүр. Алған Сарқытжан Әділхан қызы. Алғарында